bir көршінің үйіне біреудің тауығы ма, сиыры ма бірден емес кіріп кеткен огородына. Содан анау соны айдап шығады да, мына көрші кеп айқайлап ұрсатты. А бірақ ана малдың иесі денелі келген, спорттан мықты жігіт енді. Ал ана ондай оған күші жетпейтін біреу. Бұл кешіріңізші, кіріп кетті ғой, ақысын төлейік. Қарай алмай қаппыз, үлгере алмай қаппыз деп кешірім сұраған сайын, ана одан бетер кетіп атыр дейді. Сөйтіп зорға одан құтылып, әйтеуір үйтіп-бүйтіп қатты сөйлемей енді. Сонда баласы, әке, боқта батыр неше түрлі сөз айтып отыр, сіз онымен төбелеспедіңіз ғой дейді. Бір ұрсаңыз құлайтын адам ғой деп айтқан кезде мен қорқамын ғой деп айтты. Мына көршіден қорқасыз ба? Бұдан да мықтыларын күресіп лақтырып жүрдіңіз ғой деген сияқты келтіргенде мен одан емес, мен Алладан қорқам деп жаңағы әкесі айтады да. Өйткені Алла тағала Аллаға иман келтірген, ақыретке иман келтірген адам көршімен тату болсын деген құдси хадис бар еді ғой, мысалы хадис бар. Сол Алладан қорқам деп анау әкесі сол кезде өзін ұстай біліп, не үшін ұстай білді дегенде Алланы ойлап тұрды, ертең ақыретін ойлады және баласына тәрбие беру керек болды. Баласына әдепті үйрету керек болып қалды да. Көршімен тату болу керек, қалай да тату болу керек білмеймін. Жаңағыдай сабыр қыласыз, амал жоқ сабыр қыласыз, құдайдан қорқып отырып. Сондықтан баланы жаспен емес жауапкершілікпен өсіру керек деген керемет қағида бар екен. Қандай жауапкершілік дегенде ертең Алланың алдына жауап береміз деген. Ертең жауап береміз, ол бір. Екінші, алдыңнан шығады. Біреуге зорлық зомбылық көрсетсең алдыңнан шығады ол нәрсе. Бізге керек емес ол нәрсені. Ертеңін ойлайды, арғы дүниесін ойлап жаңағыдай үлгі бола біледі өздері. Ал енді зорлық зомбылыққа келер болсақ, бұрынғы уақытта зорлық жасайтын адамдар өте сирек болған. Оның өзін ұяты жоқ деп қабылдайтын ондай адамдарды. Ой, ұяты жоқ. Барлық пайғамбардан келген сөз бар, ұяттың болмаса білгенің істей бер деген бар еді ғой. Сол ұят жоқ адам ғой, енді оған не айтасың? Енді ұяты жоқтың иманы жоқ деп айтады ғой. Жаңағыдай өте аз болатын. Ал бүгінде зорлық зомбылық жасайтындар көбейіп кетті. Біреудің ақысына кіріп кете салады, біреудің жерін сәл бір метр бүйтіп нете салады, өзіне қарай тарта салады. Ақыретін білмейді да ертең анау құдайдың алдына барғанда сол біреудің ақысына кірген жауапкершілігін оны білмейміз да біз. Ол айтылмайды ғой, айтылатын жерге барып жатқан жоқ қой ол мысалға. Ал айтылып жатқан жерге барғандар әкесіне құрметін күшейтіп жатыр. Жаңа сіз айтқан мешіттердегі ұстаздардың сабақтарына қатысып жатқандар әкесіне, анасын ойлап, өзі қымбат машина мінбей кетсе де соларды қажылыққа жіберіп, соларды санаторийға жіберіп, солардың киімін әперіп, соларға той істеп беремін деп, жаңағы солардың қайтсем қуантсам деп сол жағына кетіп жатыр. Бірақ аз, бірақ бар да ондай. И баласы көріп тұр, өзінің бір үш төрт жасар балдар көріп тұр әкесінің шырылдап жүгіріп жатқанын. Сонда ана әйелді айту керек та баласына, міне балам, әкең көрдің ба, жұмысына да үлгереді, намазына да үлгереді, әкесіне де үлгеріп жатыр, анасына да үлгереді, достарына да үлгереді, көршімен де тату, білім алуға да уақыт бөліп жатыр, сендерді де қыдыртып үлгеріп жатыр деп анау әкесін балаға не көрсету керек қой? Не деп айтады осыны? Бір басқа бір әкелердің қолынан келмейтін сияқты. Тек осының ғана әкесі сондай бір керемет сияқты қып көрсете алатын ол әйел ғана ғой. Ол әйел ғана ғой. Міне ана жерде жетім десе үй салынып жатыр екен, барып бір күн асарына қатысып қайтты. Ана жерде мешіт салынып жатыр екен, бір қап цементін апарып өзінің үлесін қосты. Ана жерде қиналып жатқан бір студенттер бар екен, соларды шақырып үйге тамақ беріп жатыр. Көрдің бе? Сауабын алу үшін. Ертең ол білім алып жатыр ғой. Білім алып жатқан жастарды қолда көріп қой. Қарашы, мен әкең анаған да үлгеріп жатыр, мынаған да, басқаға да, бәріне үлгеріп жатыр. Жаңағыдай міне әкеңнің уақыт бос өтіп жатқан жоқ деп әкесін сен де сондай бол деп айтудың қажеті жоқ. Әкесін мақтай береді, жақсы жақтарын көп айта бергеннен кейін ана бала мен де әкем сияқты боламын дейді мысалға. Ал енді біреуге зорлық зомбылыққа бармайды сенің әкең. Не үшін десе, өйткені пайғамбарымыз айтқан екен, біреуге зорлық жасайтын болсаң пайғамбарымыз айтты үш адам дұғасы қабыл болады деді. Бірінші кімдікі? Мазлұмдардың. Мазлұмның дұғасы қабыл болады. Мазлұм деген кім десе, біреуден зорлық көрген адам, біреуден зұлымдық көрген адам. Ол мұсылман болсын, мұсылман емес болсын, ол бай болсын, кедей болсын, егер сол адам бар ғой, иә Алла мынаң маған зұлымдық өтіп кетті, өзің жазалашы десе бар ғой, иә 100% біздің тілмен айтқанда 100% қалып отыр. Ал оны анау мешіттен сабақ алып жүрген жігіт біледі оны. Не қылады ол біреуге зұлымдық жасап? Не қылады ол? Сөйтеді да анау анасы баласына айтады, балам
Көрдің ба? Әкең біреудің зұлымдығына, анау біреудің затқа алып кетсе, апарып береді. Қалтасын сап зып еткізіп жоғалтпайды, көшеден ақша тауып алсам пайдаланбайды оны. Оның кемес қой ол. Ол оның кемес қой ол. Біреудің ақысын жемейді, ол оның кемес ол. Не бір қазы иманды жігіттер таксабат етіп тұр, біреудің телефоны алып қалса қайтарып беріп отыр. Мысалға, қазір Құдайға шүкір не бір жақсы жігіттер бар. Не бір басшылар бар. Қарамағындағы адамдарын мен жақында ғана бір сондай бір жігіт үйіне қонаққа шақырып, мен ол жақсы танымаймын да ғой. Сөйтсем үлкен бір фирманың басшысы екен. Өзінің жұмысында 40-50 адам шақырып, төрге отырғызып, өзі шайын құйып беріп, керемет қызметін жасап жүрді. Мысалы, не бір жақсы жігіттер өсіп келатыр. Сонда жәндегі анау анасы айтады ғой баласына, "Мен әкең басшы бола тұра, қызметкерлермен қалай мәміле жасап отыр?" деп сен сондай бол деп айтпайды. Әшін күйеуін нете береді. Күйеуін көтере береді, көтере береді. Бар нәрсе. Ана бала ертең кімге ұқсағысы келеді? Жақында жарқын ұстаз бар ғой, сол бір жерде уағыз айтыпты. Әй жігіттер депті. Сендерге бір сұрақ қоямын депті. Үйлеріңе барып істеңдерші соны депті. Иә, не ол депті. Үйлеріңе барып, бала шағаларың бар болса, балам ертең өскенде кімге ұқсағың келеді деген сұрақ қойыңдаршы депті. Қызық қой. Өзіңіз де барып қойып көрсеңіз болады. Үйге барып, балдардан кімге ұқсағың келеді деп сұрақ қойыңдар. Содан сол отырыста болған бір жігітпен кездестім. Аға, сізге бір қызық айтайын дейді, иә? Сол отырыста жарқын ұстаз солай айтқаннан кейін дейді, "Үйге барғанша асықтым" дейді. Бірақ уайым болды менде дейді. Өйткені жарқын ұстаз ары қарай былай деп айтты дейді. "Үйіңе барғаннан кейін балаңа кімге ұқсағың келеді" дегенде ол көршіні, ана Мессиді, тағы бір бәлдер, тағы біреулерді бала жұлдыздарды қазір адамдарды деп айтқан. Біреулерді айтатын болса дейді, "Сен неғып жүрсің" дейді, "Ешек болып соны бағып, оқытып, кейін апарып сен неғып жүрсің ол үйде" дейді да, "Сенің балаң сен айтқысы келмейді" дейді да, "Кімге ұқсағың келеді" дегенде, "Әкеме" деген сөз айтқысы келмейді дейді да, "Неғып жүрсің сен ол үйде" дейді да, "Не істеп жүрсің сен" дейді. Үйге барғанша асық тыпыршып кеттім дейді. Ұшып бардым үйге дейді. Екі балам бар дейді. Біреуі 5-ші класта екен. Біреу үшінші класта ма, сонда енді шатасып тұрған шығар мүмкін. Сонда енді кішкентай ғой енді. Бардым да 5-ші кластағы балам айтты дейді. "Кімге ұқсағың келеді" деп айтты дейді. Асығыс барып, "Білмеймін" деп айтты дейді. Баласы. Ана 3-ші кластағы балам айтты дейді. "Кімге ұқсағың келеді" балам деп едім дейді. "Сізге" деп айтты. "Уф, Құдайға шүкір, Құдайға шүкір" деп айттым дейді да. Мысалға. Міне біздің жігіттердің барлығы өзінің бала шағасын айтып көрсінші, дәл осы сұрақты айтсыншы. "Кімге ұқсағың келеді" балам. Ешін жай айтсыншы. Егер ол сізге ұқсағым келеді десе, сол үйдің әйеліне мың рахмет. Сол үйде келінге, сол үйдегі жеңгейге, атасына мың рахмет. Әйелдің еңбегі ғой. Ол әйелдің еңбегі. Анау еркегінің сол балдарды асырап атқан, үйін жылытып атқан, соғымын әкеп отырған, телефондарын әперіп отырған, соларды қыдыртып отырған, соларға көңіл бөліп отырған ер азаматының абыройын балдарына бере алған. Мың рахмет оларға. Жігіттер, мен анау нені тағы айта салайын. Бір күні қыстың күні, осыдан бір екі жыл бұрын, қыстың күні қаладан бір өзім жеңіл көлікпен шықтым, өзім машинамен шықтым. Екі күн жаңбыр жауып тұр. Екі күн тоқтамай жаңбыр жауып тұрған кез мен есіме шықпайды. Түнгі 11 жарымда жолдың бойында біреу қол көтеріп тұр, бір жігіт. Машина деген тым тырс, тым тырс. Сөйтіп тоқтан, сөйтсем мен баратын жол емес екен, былай қарай екен оның айтып тұрғаны. Сөйтсем, "Қанша уақыт болды тұрғаны" дедім, "40 минут болды" деді. "Су өтіп кетті ме" дедім, "Өтіп кетті" деді. "Отыр" дедім. Маған теріс 20 км теріс жүруім керекпін енді. Бірақ басқа машина көріп тұрған жоқ мен жерде. Сөйтіп тұрған кезде айтты, өзі грузчик болып жұмыс істейді екен. Жұмыстан күні бойы жаңбырдың астында зат тасыған, бала шағасын бағу үшін. Жолда келе жатқанда машинасы бұзылған. Машинасын кілттеп тастағанда жаяу тартқан ғой үйіне қарай. Су болып кеткен ғой сұмдар. "Қанша уақыт болды" дедім, "40 минут" деді. "Өтіп кетті ме" дедім, "Өтіп кетті" деді. "Сен енді уайымдама" дедім, "Үйіңе дейін апарып тастаймын" дедім. Сөйтіп тұрған кезде бір қызы звондады. Түнгі 11 жарым, балалар ұйықтап қалу керек қой енді ол кезде. "Әке, қайдасыз, келе жатсыз ба" деп бір кішкентай ғана қызын. Мен маған естіліп тұр ана дауысым бір. Дірілдеп тұрған жігіт дауысын өзгертті да, "Қызым, жақындап қалдым, қаз барып қаламын қызым" деп әдемі дауысымен жауап берді қызына. Міне, осы еңбекті бағалап жатыр ма әйелдер? Неғып жүр анау жаңбырдың астында күні бойы тиын тебен тауып, кейбір жігіттер басшылардан боқтау естіп жүр. Ақмақ басшылардан, ақшасы көп бірақ. Дұрыс жұмыс істеп жатса да боқтап кете салады. Бірақ тастап кетейін десе бала шағасына нәпақа апару керек мысалға.
Не бір ауыр-ауыр темірлерді көтеріп жүрген, еңбек қып жүрген жігіттеріміз бар. Не бір жігіттер бір сондай бір орталарда жүріп ақша табады, неше түрлі сөздер естіп. Оңай емес. Сол адамдардың көңілін тауып, ана жұмысын реттеп, үйіне ақша тауып бару деген оңай нәрсе емес. Міне, ер азаматтар осылай еңбектеніп атқан кезде, әйелдер оның қадірін білу керек. Ал үйде отырып, баламызды туып беріп, оның тамағын дайындап, үйімізді жылытып, киімімізді жуып тазалап, балдардың күні бойы тоқтамай сөйлей береді ғой балдарда, энергия жаман көп қой балдарда. Соның бәрін шыдамдылықпен жауап беріп, қарап, сабақтарын орындасып, мектебіне жіберіп, одан қабылдап алып, қызмет қылып отқан әйелдің де қадірін білу керек. Ер азаматтар. Біз сол бір-біріміздің қадірімізді білмегеннен кейін шыр-пыр етіп ұрыс қырылысып жатамыз да, балдарды қайдан әдеп не үшін біз сыйлау керек ол? Біз бір-біріміздің қадірімізді біліп отқан жоқпыз мінекей. Сондықтан үйде бірін-бірінің ақысын жеп, бірін-бірінің қадірін білмегеннен кейін анау бала зорлық-зомбылық жасайтын болады. Өйткені үйде көріп тұр, бір-бірінің ақысы өтіп жатыр. Бір-бірінің қадірін біліп жатқан жоқ. Ол не ақ, ол бала өскеннен кейін не үшін біреудің қадірін білу керек? Біреудің тапқан малын ұрлай салғанда не тұр оған? Өйткені ол үйінде бір-бірінің қадірін біліп жатқан жоқ. Мысалға. Ал сөздің басы пайғамбар сөйлемге келіп тіреледі. Сөздің басы да аяғы да пайғамбар сөйлем тіреледі. Пайғамбар сөйлем үйінде отырып, ас жеп болғаннан кейін Аллаға мақтау шүкір айтқан. Ас жейін деп жатқанда бисмилласын айтып бастап, Құдайды міндетті түрде нетіп отырған. Еске алып отырған, ертең жауап беретін. Немесе осы жүріп тұрғанын берген Аллаға шүкіршілігін үнемі айтып отырғандықтан, оның сахабаларының ешқайсысы біреуге зорлық-зомбылық көрсеткен жоқ. Өйткені Құдайды үнемі еске алып отырды. Сондықтан ата-ана өзін жаратқан Алланы үнемі еске алып отыратын болса, оның Алланың алдында жауап беретініміз еске түседі ғой, Алланы ауызға алғаннан кейін. Сосын бізде де балдарымызда да дұрыс жолда жүру нәсіп болады одан кейін бар. Құдайды ауызға алмағаннан кейін қайдан енді ол?